Бүгін қазақтың қайсар ұлы Айдын Айымбетовтің ғарышқа жасаған тұңғыш сапары сәтті аяқталып жерге оралды. Астана уақытымен сағат 6:51 минут өткенде халықаралық ғарыш станциясынан жіберілген қондырғы Қарағанды облысының аумағына келіп қонды. Естеріңізге сала кетейік, қыркүйектің 2-сінде құрамында отандасымыз Айдын Айымбетов бар Союз ТМА-18М кемесі жер кіндігі Байқоңырдан көкке самғаған еді. Араға 2 күн салып халықаралық ғарыш станциясына жеткен экипаж мүшелері бірқатар зерттеу жұмыстарын жүзеге асырды. Айдын Айымбетов өз әртестермен бірге тікұшақпен Елордаға жетуі тиіс. После посадки чувствую себя хорошо. Жерге сәтті қондық. Оның үстіне туған жерме аяқ тіредім. Бұл маған күш-қуат берді. Дархан даламның қошы иісі аңқып тұр. Мен мұнымен тоқтап қалмаймын. Ғарыш саласындағы жұмысымды одан әрі жалғастырамын.